Дендеріңіз сау болсын, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Мына Көзайым ата апасының қуанышы болып ортамызда жүре берсін. Осы ата апасына рахмет, осындай күнге жеткізіп, бізді қолдап, жол көрсетіп, жол сілтеп, ақыл кеңесін айтып, жылы жүздерімен, жылы шырайларымен бізді осындай дәрежеге жеткізгеніне алғысымды айтамын. Бірінші Алланың арқасы, енді осы екінші ата анамыздың арқасы. Осы кісілер аман болсын, осы кісілермен біз тек өсеміз, өнеміз, жайқалып жүреміз осы кісілердің арқасында. Барлықтарыңызға осындай той жұғысты болсын. Алла тағала ұл сұрағанға ұл берсін, қыз сұрағанға қыз берсін. Әрқайсыңыздың шаңырақтарыңыздан шаттық, береке кетпесін. Той болсын үйлеріңізде, дастархандарыңыздан тек қана нан үзілмей, таңдайларыңыздан ақ кетпесін, маңдайларыңыздан бақ кетпесін. Тілеген тілектің барлығы, айтқан әр сөздің барлығы адамға еселеп келеді дейді ғой. Сол осы жерде тілеген тілектеріңіз өздеріңізге мың еселеп қайтсын. Рахмет.